Assalomu alaykum ardaqtı Əlümet. Евразия 1-ші арнасында басты жаңалықтар ақпараттық топтаманың айтаманы ғалым Кәлмен. Білім күні құтты болсын құрметті отандастар. Бүгін Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев халқымызға жолдау жасады. Онда қамтылған негізгі бағыттарды бүгінгі эфир барысында талқылаймыз. Автокөлік жолдарының сапасы сын көтермейді. Тиісті жұмыстар уақытылы және сапалы жасалмайтынын Қазақстан президенті бүгінгі жолдауында сынға алды. Жыры бітпейтін жол тақырыбына тоқталған Қасым-Жомарт Тоқаев бұл салада жемқорлық белең алып, бәсеке жоқтың қасы екенін астын сызып тұрып айтты. Жауаптыларға жыл соңына дейін осы бағытта нақты шаралар қабылдауды тапсырды. Міндетін адал атқармаған барлық компания заң бойынша жауапқа тартылады. Бұл мәселеге мен баса назар аударамын. Бақылауды күшейтіп, жаңа нормативтік құжаттар қабылдау керек. 2029 жылға дейін 4000 шақырымнан астам жолға күрделі жөндеу жүргізу қажет. Балалардың сапалы білім алуы үшін келешек жинақтау жүйесі енгізіледі. Яғни мемлекет жас ұрпақтың болашағы үшін жыл сайын қаржы құйып отырмақ. Президент жолдауында оқушыларға қатысты тағы қандай мәселелерді көтерді екен? Сюжеттен көрейік. Мемлекет басшысы екінші деңгейлі банктерді сынға алды. Оның сөзінше қаржы ұйымдары экономиканы дамытуға үлес қосып жатқан жоқ. Соның кесірінен үкімет әрдайым түрлі салаларға субсидия бөлуге мәжбүр болып отыр. Мұндай тәсіл тиімсіз әрі нарықтық экономика қағидаларына сай келмейді, дейді президент. Қасым-Жомарт Тоқаевтың айтуынша, қазір екінші деңгейлі банктердің 2 триллион 300 миллиард теңгеге жететін активтері қор жиналып тұр. Мұнша қаржыны алып, экономикалық айналымға салу керек көрінеді. Ол үшін кәсіпкерлерге несие беру қажет екен. Банктерді корпоративті несие беру ісіне белсене қатысуға, яғни кәсіпкерлерді қолдауға ынталандыру керек. Банк қызметінің басқа түрлеріне қарағанда бизнеске несие беру ісі банктерге пруденциалды және фискалды реттеу тұрғысынан анағұрлым тиімді болу керек. Мұның оңай еместігін күрделі мәселе екенін түсінемін. Үкіметке және қаржы саласын реттейтін мекемелерге бір жылдың ішінде осы маңызды мәселеге қатысты өздерінің кесімді байламын айтуды тапсырамын. Өкінішке қарай қазір Қазақстандағы банктер азаматтардың тұрмыстық қажеттілігі үшін несие беруге үйір. Бұдан ел экономикасына пайда болмайтынын мамандар да айтады. Әлемдік тәжірибеде экономика тұрақты жұмыс жасайды. Егер де сол жердегі екінші деңгейлі банктер, коммерциялық банктердің несиелік портфелінің 70%, 80% экономикаға жұмыс күшін беретін, кәсіпорындар ашатын, халықты жұмыспен қамтамасыз ететін жобаларға несиелер берілетін болса, онда оның қайтарымы да жоғары болады. Сондай-ақ президент жолдауында жас ұрпақ тәрбиесі мәселесіне тоқталды. Оның сөзінше балалардың жүретін жолы, оқитын ғимараты, киетін киімі мен жейтін азық-түлігі бәрі де қауіпсіз болуы тиіс. Ал кімде-кім кәмелетке толмағандарға әлімжеттік жасаса, қатаң жазалануы керек. Жас буынға сапалы білім беру және жылдам жұмыс істейтін ғаламтормен қамтамасыз ету де аса маңызды. Білім беру мекемелеріндегі психологиялық қолдау қызметін институционалды түрде күшейту қажет. Бірыңғай сенім телефонын ұйымдастырған жөн. Зорлық-зомбылыққа және қысымға, яғни буллингке тап болғандарға көмек көрсетуге арналған бағдарлама әзірлеу керек. Мемлекет басшысы келешек деген бірыңғай ерікті жинақтау жүйесін енгізуді тапсырды. Яғни үкімет бастапқы білім беру капиталы, жыл сайынғы мемлекеттік сыйақы және инвестициялық табысты қарастырмақ. Ұлттық қор балаларға және осы келешек қорларының қаражаты қосылғанда жас ұрпақтың сапалы білім алуына мүмкіндік ашылады. Алпамыс Файзолла, Евразия 1-ші арнасы. Алдағы уақытта елімізде тиімді тұрғын үй бағдарламалары ашылып, халықтың қалтасына қонымды шарттар енгізілетін секілді. Мемлекет басшысы үкіметке отбасы банктің қызметін қайта қарау керектігін тапсырды. Қасым-Жомарт Тоқаев басты назарды облыс орталықтарына емес, аудандарға, моноқалаларға және ауылдарға аударған жөндеді. Тұрғын үй бағдарламаларына қаржы бөлуді моноқалалар менен жаңағы аудан орталықтарына бөлуді жаңағы басып көрсетті. Міне, Алла қаласа, ол егер іске асатын болса, халықтың сол жерде жұмыспен қамтылуы біріншіден жақсы орын алады, екіншіден оларға тұрғын үй мәселесі шешіледі деген сөз өте жаңағы көңілден шығатын, нақты халықты тұрақтандыруға, жұмыспен қамтуға өзінің үлесін жоғары деңгейде қосатын осындай бағдарлама деп есептеймін. Ауыл шаруашылығы техникасының 80% ескірген. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев халыққа кезек жолдауында агроөнеркәсіп саласындағы қордаланған мәселелерге тоқталды.
Мемлекет башысы шаруаларға несие беріп қана шектелмей, олардың әлеуетіне де назар аударған жөнді. Себебі техника әбден ескірген. Сондықтан жыл сайын оның 8-10%-ын жаңартып отыруға жет. Сондай отандық өнімнің көлемін көбейтіп, үкіметке экспортты арттыруды тапсырды. Бұл ретте еліміздегі техника өндірушілер мен шаруалардың да мүддесін ескерген абзал. Қазір жаһандық бәсеке күшейіп тұр. Тауар нарығында өзгеріс бар. Мұндай жағдайда өнім өткізу саясатына ерекше мән беруіміз керек. Үкіметтің алдында сыртқа шығарылатын өнім нарығының ауқымын жоспарлы түрде кеңейту міндеті тұр. Енді Сүлейменова мен Оралов үкіметтегі ең жас министрлер емес. Президент жарлығымен бүгін экология министрі Зүлфия Сүлейменова мен мәдениет және спорт министрі Асхат Орал қызметтерінен босатылды. Бұдан бөлек индустрия министрі Марат Қарабаев пен ақпарат министрі Дархан Қыдырәлі де жылы кресласын босатып берді. Әзірге олардың орнына кімнің келетіні белгісіз. Ведомство тізгіні уақытша экс-министрлердің орынбасарларына жүктелді. Биліктегі ауыс түйіс осымен біткен жоқ. Қасым Жомарт Тоқаев президент әкімшілігіне де түбегейлі өзгерістер енгізді. Мемлекет басшысының өкімімен әкімшіліктен бірден 15 адам қызметінен босатылды. Арасында Аида Балаева, Әсет Исекешев, Тимур Сүлейменов сынды халыққа жақсы таныс мемлекет қызметкерлер де бар. Әзірге олар ешқайда тағайындалған жоқ. Ал президент кеңесшілерінің кресласы бос қалмады. Мемлекет басшысының жарлығымен Руслан Желдібай президенттің ішкі саясат мәселелері және коммуникациялар, Ержан Қазған халықаралық мәселелер, ал оның аттасы Ержан Жиенбай президенттің құқықтық мәселелер жөніндегі көмекшісі лауазымына тағайындалды. Бүгін мәжілістің жалпы отырысында депутат Ғалымжан Елеуіптің өкілеттігі мерзімінен бұрын тоқтатылды. Орталық сайлау комиссиясының хатшысы Мұхтар Ерманның айтуынша, депутаттық мандатын тапсыруға оның өзі өтініш берген. Мәжілісмендер тиісті қаулыға дауыс берді. Төменгі палата төрағасы Ерлан Қошанов оның жаңа қызметке ауысып жатқанын атап өтіп алғыс айтты. Әдегідей 45 жастағы Ғалымжан Елеуіп мәжілістің 7-ші және 8-ші шақырылымындағы депутаты болған. Экология және табиғатты пайдалану мәселелері, экономикалық реформа мен аумақты, аймақты дамыту жөніндегі комитеттерге мүше еді. Мемлекет басшысы ұстаздар мен оқушыларды білім күнімен құттықтады. Президент жас өрендердің сапалы білім, тағылымды тәрбие алу үшін барлық жағдайды жасайтынын атап өтті. Сондай-ақ әр оқушының тұлға болып қалыптасуында мұғалімдердің рөлі маңызды екеніне тоқталды. Өскелең ұрпақ еліміздің ертеңі. Мемлекет жас өрендердің сапалы білім, тағылымды тәрбие алу үшін барлық жағдайды жасайды. Мектептің жаны мұғалім деп Ахмет Байтұрсынұлы айтқандай, ұстаздың бала тәрбиесіндегі орны ерекше. Сондықтан біз педагогтерді әрдайым қолдаймыз. Қазақстанның болашағы білімді ұрпақтың қолында. Жастарымыз келешекте отанымызға адал қызмет етіп, оның дамуына үлес қосатынына кәміл сенемін. Білім күні құтты болсын. Қосшының білім саласындағы ең бірінші мәселе шешілді әйтеуір. Астана іргесіндегі бір мектепке қарап отырған 35 мың халықтың енді таңдауы бар. Қосшы қаласында 3 мың оқушыны қамтитын мектеп гимназия ашылды. Жайлы мектеп ұлттық жобасына сай салынған ғимаратқа оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаев арнайы барды. Бұл білім ұясы мемлекеттік қаржыға емес, қоғамдық қор мен компанияның қаражатына соғылған. Қайырымдылық жобаның құны 7.5 миллиардты құрапты. 3000 балаға арналған мектеп заманауи технологиялармен жабдықталған. Ал мемлекеттің қолдауымен биыл елімізде 154 мектептің құрылысы басталған. Жайлы мектеп ұлттық жобасы шеңберінде мемлекетімізде бұрын-соңды болмаған үлкен жаңалық 400 мектепке дейін жаңа үлгідегі мектептер соғылмақшы. Оның 200-ден асасы биыл құрылысын бастап кетті. Бұл да біздің мемлекетіміздегі апатты мектептер мен үш ауысымдық мектептердің мәселесін шешуге бағытталып отыр. 35 мыңға жуық тұрғыны бар Елорданың іргесіндегі Қосшы қаласында үш ауысымды мектеп мәселесі өз шешімін тапқандай. Тұрғындары дән риза. Енді бұрынғыдай әбігерге салынбаймыз дейді. Себебі бүгін мұнда қос мектеп ашылып отыр. Бұл бір керемет жағдай болды. Мен мынау 4-ші немеремді әкелдім. Осы мектепке сыймайтын алдыңғы немерелерім. Үшісімен осылар тасимын енді. Енді мынау мектеп ашылғанына басқа Қосшының тағы мектеп ашылып жатыр. Ар жақ шетінде тағы бітейін деп тұрмын. Адамның жүрегі қуанышқа толып тұр. Маған жаңа мектеп ұнады, гимназия мектебі. Іші күшті екен, музыканттар оқитын жер де күшті, кабинеттері де таза, әдемі, үлкен.
Bilim günü Сыр өңірінде де айтулы шара көп. Қызылорда қаласында 400-ден астам бүлдіршін жаңа мектептің табалдырығын аттады. Мұрагер лицейі жанынан бүгін қосымша оқу ғимараты пайдалануға берілді. Мұнда бастауыш сынып оқушылар оқиды. 4 мектептің жанынан қосымша ғимараттар 2000 балаға салынып, осы 1-ші қыркүйекте ел игілігіне берілді. Сондай-ақ жаңа 5 мектептің құрылысы жүргізілуде. Жыл аяғына дейін ол мектептерде бітеді деп жоспарлап отырмыз. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес жайлы жоба ұлттық жоба аясында біздің облысымызда 21 мектептің құрылысы жоспарланған. Биылғы жылы сол 21 мектептің 10 мектебінің құрылысы басталып кетті. Биыл республика бойынша 400 мыңға жуық оқушы 1-ші сыныпқа барды. Жыл санап демографияның өсуіне байланысты жаңа білім нысандарына сұраныс артып келеді. Серік Дәрменұлы, Мейірбек Әбдірахман, Еуразия 1-ші арнасы. Түркістан облысында бүгін 51 мың оқушы мектеп табалдырығын аттады. Олардың біразы су жаңа ғимаратта оқиды. Өйткені өңірде биыл 5 бірдей білім ордасы ашылды. Іші кең, заманауи, барлық талапқа сай дейді шенеуніктер. Бірақ облыста мектеп тапшылығы әлі де өзекті проблема. Әрине, біздің өңірде мектеп проблемасы бар. Дәл қазіргі кезде бізде 8 апатты мектеп және 9-3 ауысымды мектептер жұмыс істеуде. Мұны біз енді алдағы 3 жылдың көлемінде толық шешуді жоспарлап отырмыз. Ол бойынша бізде өңірде осы 23-25 жылдары 96 мектептің құрылысы жүреді. Айта кету керек, өңірде 1000 мектеп бар. Жылда республикалық бюджеттен Түркістан өңіріндегі білім саласына ең көп қаржы бөлінеді. Биылдың өзінде облыс қазынадан 600 миллиард теңге алып отыр. Алматы облысында да жылда мектептің жетіспеушілігі байқалады, сондықтан 53 мектеп 3 ауысыммен оқиды. Ал бүгін Қонаев қаласының балаларына 2 жаңа білім ордасы есігін ашты. Біреуін жеке кәсіпкер 100 бүлдіршінге шақтап, өз қаржысына салып беріпті. Екіншісі 900 орындық нысан үкіметтің қолдауымен пайдалануға берілді. Жалпы бұның құны 2,7 миллиард теңге 2 жыл салынды. Жалпы енді Қонаев қаласына келетін болсақ, Қонаев қаласында биылдың өзінде 16847 оқушы мектепке барады. Ал енді қазір 1-ші мен 3-ші сыныпқа қазіргі таңда 5333 оқушы барады. Олардың барлығы ыстық тамақпен барлығы қамтамасыз етілген. Және де 134 миллион теңге жаңа құрал жабдықтарына, оқулықтарына түгел бөлінді. Алматыда алғашқы қоңырауға өрт сөндірушілер келді. Төтенше жағдай мамандары білім күніне орай балаларды құттықтап шығуды жөн көріпті. Жай келген жоқ, оқушыларға қауіпсіздік ережелерін үйретіп кетті. Қазір қалада 200-ден астам мектепте осы бағыттағы үйірмелер жұмыс істейді екен. Балаларды өрт сөндіру техникасымен сүйемелденіп, мектеп ошағына жеке құраммен жеткізу. Олардың патриоттық сезімін оятып, тілсіз жаумен күресетін маман иелері болуына шақыру және қауіпсіздік мәдениетін дамыту болып табылады. Өскеменнің өрт сөндірушілері де осындай сабақ өткізді. Балаларға алғашқы көмек көрсетуден бастап, жоғары қабаттарда құтқару жұмыстарының қалай жүргізілетініне дейін көрсетті. Иттің көмегімен үйінде астында қалып қойған адамдарды іздеу мен төтенше жағдай кезінде қалай әрекет етуді үйретті. Бұл әдеттегідей тақтаның алдында тұрғандағыдай емес, бұл іс жүзінде мысалы үшін техникаларды қолданады, немесе жаңағы құтқарушылардың өзімен сөйлесіп, өрт сөндірушілермен олардың киімін киіп көру арқылы деген сияқты оқытудың бір тәсілі десе болады. Бұл өте қызықты және балаларға жеңіл қабылданады, бұл әрқашан да естерінде қалады. Биылғы білім жылының жылдағыдан жөні бөлек, себебі шәкірт ақысы артқан студенттердің көңілі шат шадыман. Жыл сайын жыр болатын жатақхана мәселесі де біртіндеп шешіліп келеді. Бүгіннен бастап елімізде 380 мың студенттің стипендиясы өсті. Қазіргі таңда мемлекет субсидиялайтын бос орындарға 600 мыңнан астам жас жұмыспен қамтылды. Алдағы уақытта да оқу орнын бітірген әр маманды бос орындарға тарту басты назарда. 2020 жылы түскен кезде біз студент уақытта стипендиямыз 21 мың болды. Қазіргі таңда 31 мың. Енді ақша байша қосылып, барлық студенттер өте қуанышты. Айта кетейік, жыл сайын мұғалімдер мен дәрігерлерден бөлек барлық санаттағы жұмыскерлердің де жалақысы артып келеді. Білім күні мен тұспа-тұс келген жолдаудағы президент тапсырмаларын естіген Астана политехникалық колледжінің ұжымы да білім саласындағы оң өзгерістерге қуанып отыр. Қарапайым мұғалімдер, қарапайым оқытушылар үкіметтің жолдауларында, президенттің жолдауында белгіленген тапсырмалары
нақты жүзеге асырып жатқанын соған куә болып, соған қуанып жатырмыз. Жұмыс істеуге барлықта, барлық мұғалімдер бар күш-жігерін жұмсап, білікті, бәсекеге қабілетті түлектерді даярлауға дайын. Мереке құтты болсын. Астанада болашақ кәсіпкерлерді даярлайтын мектеп барын бір білсе бір білмес. Бүгінгі білім күні аясында ұлттық бизнес және инжиниринг мектебінің таныстырылымы өтті. Мақсат баланы бизнеске баулуды көздейді. Ұстаздардың айтуынша мектеп шәкірттері оқу кезінде теорияны тәжірибемен ұштастырып, келешекте сауатты кәсіпкер болады дейді. Мектеп оқушыларына арналған алғашқы бизнес және инженерлік форматында мектеп. Мектеп қабырғасында балалар өзінің кәсіпкерлік ойлау қабілетін дамытады, бастауыш сыныптан бастап экономика сабақтарын өтеді, жоғары класстарда бизнес ашу мүмкіндігі туындайды ол кісілерде. Ал инженерлік бағытында олар өмірге қажетті практикалық қабілеттерін дамытады. Қазақстандықтардың өмір сүру жасы ұзарып келеді. Былтыр бұл көрсеткіш 74 жастан асса, қазір азаматтардың орташа жасы 32. Жыл сайын елімізде 400 мыңнан аса бала дүниеге келеді. Биыл халық саны 20 миллионға жетеді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев үкіметке қазіргі демографиялық ахуалды еліміздің бәсекеге қабілетін арттыруға пайдаланып, жас ұрпақтың қауіпсіз әрі алаңсыз өмір сүруін қамтамасыз етуді міндеттеді. Зейнетақыны күтпей-ақ 55-ке толғанда айлықтан бөлек үкіметтен ақша ала беруге болады. Ол үшін қауіпті өндіріс ошағында жұмыс істей тұруымыз керек. Сосын елдегі ең төменгі жалақы көтерілетін болды. Экономиканы дамытып, бизнесті жетілдіру үшін инвесторларға да қолдау болмақ. Жолдаудың тағы бір түсін тарқатып көрейік. Енді 55 жастан асқандарға арнайы әлеуметтік төлем төленеді. Бірақ бәріне емес, тек ауыр және зиянды өндірісте жұмыс істейтіндер ғана алады өткені. Жұмысшылардың өндірісте мертігуі және қазаға ұшырауы көп болып кетті. Үкімет кәсіпорындардың технологиялық және экологиялық ахуалын, денсаулық сақтау жүйесін жақсарту үшін батыл шаралар қабылдау қажет. Сарапшылардың сөзінше, кәсіпорындардағы қауіпсіздікті күшейту, егде жастағы қызметкерлерге арнайы төлемнің берілуі әрине өте тиімді шешім. Дегенмен мұнымен ғана шектелмей, өзге де көмек түрлерін қосса нұр үстіне нұр болар еді дейді. Сол отбасыларын үймен қамтамасыз ету, өсіп келе жатқан өскелең жаңа балаларды оқуға жеңілдіктер сияқты міне осындай жобаларды қоса қарап кетсе, әрине нұр үстіне нұр болар еді. Жаңадан аудит жасау керек. Ең төменгі мөлшерін 70 мың теңгеден 85 мың теңгеге дейін ұлғайту келесі жылдан бастап. Менің ойымша бұл әрине экономика оң әсерін тигізеді. Сол халықтың табысы арту арқылы ол макроэкономикалық жалпы ішкі өнімнің өсуіне де алып келеді. Иә, жағымды жаңалықтың бірі де осы. Келер жылдан бастап ең төменгі жалақы мөлшері 85 мың теңгені құрамақ. Яғни 1 миллион 800 мың адамның әл-ауқаты сәл де болсын оңалады. Дегенмен экономистер алдағы уақытта бұл көрсеткішті әлі де болсын жақсарту керек деп отыр. Сондай ақ жағдайы төмен жандарға ғана емес, бай қуатты азаматтарға да жәрдем көрсетіледі. Мемлекет басшысының айтуынша, өңдеу саласындағы инвесторларды алғашқы 3 жылда салықтан босату керек. Себебі аталмыш саланың дамуы тым баяу, геологиялық жұмыстарда да қамшылайтын тұсымыз көп. Бұл бағытты жетілдіру үшін шетелдік тәжірибеге жүгініп, жеке кәсіпкерлерді тартқанымыз құба-құп деді. Кратчайшие сроки модернизировать систему управления. Тау-кен секторын басқару жүйесін қысқа мерзімде жаңғырту қажет. Көптеген елдерде саланың негізгі қозғаушы күші жеке компаниялар болып отыр. Сондықтан әрі жекеменшік инвестицияларды тарту саланың әлеуетін ашуға шешуші дәрежеде көмектеседі. Ол үшін икемді реттеуші және фискалдық жағдайлар қажет. Жалпы отандық және шетелдік инвесторлардың қызығушылығын арттыру үшін барлық құқықтық және қаржылық мәселелерді шешіп, шама жеткенше қолдау көрсетеміз деді. Динара Жарқынбек, Еуразия бірінші арнасы. Қасым Жомарт Тоқаев өз жолдауында есеміз кеткен сәттерді еске салып, елдегі елеулі оқиғалар тізіп шықты. Олардың арасында жылу орталықтарының жұмысы, халықты газбен қамту, атом электр станцияларын салу сынды мәселелер де бар. Және жай айтып қоймай, олардың шешу жолдарын ұсынды. Соңғы жылдары қоғамда атом электр станциясын салуға қатысты түрлі пікір бар. Атом десе біздің халық аттон ала қашады. Себебі Семей полигонынан көрген қорлығымыз елдің есінен кетпейді. Отларды ескерген президент бүгінгі жолдауында мұны жалпы ұлттық референдум арқылы шешуді ұсынды. Біз ғылыми түрде
ғылыми маман ретінде біз атом электр станциясын қолдаймыз. Сонда халыққа үгіт-насихатты біз жұмыс бастаймыз. Негізі бүгінгі атом электр станциясы ол мүлдем ешқандай қоршаған ортаға зиян жоқ. Керек болса судың өзін тек қана суықтандыру үшін ғана пайдаланады. Ол жерде радиация жоқ мүлдем. Сондықтан бұл мәселеде біз халыққа көп жеткізуіміз керек. Халықты газбен қамтамасыз етуде кезек күттірмейтін мәселе. Соңғы жылдары оның бағасын төмендетуді үкімет біраз көтеріп келді. Алайда проблема толық шешілмеді. Сол себепті президент елдегі алпауыт мұнай-газ компанияларына газды қолжетімді бағада ұсынуды тапсырды. Еліміздегі Теңіз, Қашаған, Қарашығанақ сияқты мұнай-газ алпауыттары газды қолжетімді бағамен ұсынуға тиіс. Сонымен қатар жаңа газ кеніштерін барлау және игеру үшін инвестиция тарту аса маңызды. Соңғы жылдары жылу жүйесіне қатысты кемшілік көп елде. Соның салдарынан мыңдаған тұрғын қақаған қыста жылусыз қалды. Себебі коммуналдық нысандардың тозығы жеткен. Өткен қыста еліміздің жылу электростанцияларында қайта-қайта апат болды. Инфрақұрылымның әбден тозуы халықтың тұрмыс сапасына тікелей әсер етеді. Яғни инфрақұрылымды жаңғыртпасақ жаңа экономикалық үлгіге көшу мүмкін емес. Осылайша президент алдағы шешілуі тиісті бағыттарды айқындап берді. Алда атқарылар жұмыс көп. Әрине жүктелген жауапкершіліктің жүгі ауыр. Десе де мемлекет басшысы халық сарыла күткен мәселелер нақты шешімін табады деп сендіріп отыр. Ақан Иғылам, Ерсұлтан Берікбол, Еуразия бірінші арнасы. Отандық туризм артта қалып келеді. Мемлекет басшысы халыққа кезекті жолдауында осы саланы дамытуға тоқталды. Аталған бағытта 15 ірі жобадан тұратын нақты тізім дайындалуы тиіс. Оны іске асыруға шетел инвесторларын және еліміздің бизнес өкілдерін барынша тартқан жөн деді президент. Еліміздің туристік әлеуетінде пайдалану керек. Туризм осындай серпінді жобалар қатарында болуға тиіс. Өкінішке қарай осы маңызды саладағы жұмыс дұрыс атқарылмай жатыр. Еліміз басқа мемлекеттермен салыстырғанда артта қалып келеді. Жалпы кемінде 15 ірі жобадан тұратын нақты тізім дайындалуға тиіс. Осы салада бұрын болған қателіктерді қайталауға болмайды. Жобаларды тиімді қолдау шараларын және оларды орындау мерзімдерін нақты айқындау керек. Жолдауда айтылған міндеттердің бәрі алдағы 3 жылда орындалуы тиіс. Қасым Жомарт Тоқаев атқарушы билік органдарына тапсырмалар жүзеге асыру үшін нақты мерзімін бекітіп берді. Мемлекет басшысы жолдауда жүктелген негізгі жұмысты 3 жылда орындауға жеттігін баса айтты. Нәтижелер қағаз жүзінде емес, шын мәнінде халықтың тұрмыс сапасын жақсартуы тиіс деді. Жаңа экономикалық саясатты жүзеге асуы екі талай, сондықтан ұзақ мерзімді мақсат қоюға болмайды. Осы жолдауда айтылатын міндеттің бәрі 3 жылдың ішінде орындалуға тиіс. Ал аса күрделі міндеттерді жүзеге асыру үшін нақты мерзім бекітіледі. Осындай аса маңызды шақта зор экономикалық серпіліс жасауға еліміздің толық мүмкіндігі бар. Ол үшін біз біртіндеп жаңа экономикалық үлгіге өтуіміз керек. Бұл жұмысты батыл жүргізуіміз қажет. Президенттің көзінше төбелесіп қалды. Қырғызстанда президент кубогы үшін жарыстың соңы айқай-шуға ұласты. Ақтық сында Ош пен Таластың командалары кездесіп, төрешілер жеңісті Таластық командаға беріпті. Ал Оштың жанкүйерлеріне бұл ұнамай, алаңда төбелес шығарған. Осы сәтте ойында трибунадан мемлекет басшысының өзі тамашалап отырған. Президент басын шайқағаннан басқа ештеңе істей алмады. Жаға жыртыстан кейін бірнеше адам жарақат алыпты, бүлінген көліктер де бар. Жаппай тәртіпсіздіктен соң 25 адам милиция бөлімшесіне жеткізілген, қазір кінәлілерді іздестіріп жатыр. Құрметті көрермендер, ертең Еуразия бірінші арнасынан айна бағдарламасын қарауды ұмытпаңыздар. Сіңірі шыққан кедей болу да оңай емес. Көбісі банкроттыққа келген адамның мүлкі бар екен, мүмкіндігі бар екен. Мәжілісімен бірге қарасып жүрміз, тағы да заңды ары қарай жетілдіретін боламыз. Былтыр ғана енгізілген банкроттық туралы заң тағы өзгеретін болды. Казинолар біраз клиентінен айырылайын деп тұр. Шенді үшін олардың есігі жабылады дейді, бірақ... Ойын мекемелерінің әкімшілігі анықтау заңнамада белгіленбеген. Талап бар, қадағалау болмай қалмай ма? Қызметкердің казино табалдырығын аттаған-аттамағанын кім бақылай? Сенбінің кеші сағат 18:30. Айнаға қарайтын емес, айнаны қарайтын уақыт. Бүгінгі осы ардақтағайын арнамыздан алыстап, ақпараттардан қалыс қап жүрмеңіздер. Дидарласқанша.